Мені 21 жасымда ауылдың баласы алып қашты. Үйдегілер барған жеріңе қал деген соң қалдым. Өзім қаланың қызы болған соң ауылға үйрену оңай болмады. Уақыт емші дейді ғой, бәріне де үйрендік. Таңертең 5-те тұрып, сиыр сау, қазан ошақ бәрі менің мойнымда болды. Сол шаңырақтың жалғыз келіні болдым, себебі жолдасым жалғыз ұлдары. 1 жылдан кейін қызыма жүкті болдым. Қызымды кесір босанған едім. Ота кезінде жатырыма қатты зақым келіп, алып тастапты. Қызым айнымаған өзім. Сол кездері қатты қиналдым. Енді сәби туа алмайтыныма жолдасым енем барынша мені жұбатты. Қызым 2 жасқа толған соң қалаға көшіп келдік. Bir күні енем бөлмесіне шақырып алып, «Қызым, сені түсінемін, саған оңай емес, бірақ ұлыма тоқал алып беруіміз керек. Сен қыз тудың, әрі енді бала көтере алмайсың. Ұлымның артында ұрпағы қалу керек» деді. Дәл сол сәтте жүрегім қарс айрылды. Түнімен жылап енемнің сөздерінің ой елегінен өткіздім. Енемнің сөздерінің жаны бар екенін ұқтым. Енеме оның сөздерін құптайтынымды айттым. Жолдасыма енді өз ойын айтып еді, басында қарсы болды. Бірақ ақыры енем көндірді. 1 айдан кейін жолдасым тоқалын алды. Тоқалы жап-жас әдемі екен. Қанша дегенмен әйелім ғой, ішім күйіп, жолдасымды қатты қызғанып жүрдім. Тоқалмен басында ара қатынасымыз жақсы болды. Кейін ол ұл баланы өмірге әкелді. Қайын жұртым қатты қуанып, ұлан-асыр той жасады. Барлығының көңілі соларға ауды. Қызымыз екеумізге ешкім қарамайтын. Жолдасымның тоқалы да сол сәттен бастап өзінше бола бастады. Мен жұмысқа кеткенімде қызымды ұрып-ұрсады екен. Енем де бұны білмейді екен. Ол қайын әпкенің балаларын бағуға кететін. Мен ештеңеге қарамай жолдасыма барлығын айтып бердім. Ол басқа қалаларға іс сапармен жұмысқа баратын. Сол үшін ештеңеден хабары жоқ. Жолдасымның тоқалы барлығы үшін жазасын алды. Сонда да қоймады. Жолдасым екеуміздің арамызға ол от салғысы келетін. Себебі жолдасы менің оған қарағанда қатты жақсы көріп сыйлайтын. Ол осыны көре алмайтын. Бірақ онысынан түк шықпайтын. Уақыт өте келе ол әйел шектен шыға бастады. Мен жолдасыма қызымды алып бөлек шығатынымды айттым. Себебі күнде ана әйелмен ұрыс болатын. Мен жолдасыма осының бәрі қызыма кері әсер етіп жатқанын, әрі қатты шаршағанымды айтып бөлек шықтым. Сол кезден бастап барлығы дұрыстала бастады. Тұйық қызым бұрынғыда еркелеп, мінезімді ашыла бастады. Әр демалыс күндері жолдасым бар уақытын бізге арнайтын. Жолдасым бар жағдайымызды жасады. Үй, машина барлығын әперді. Бәріне Аллаға шүкір, әрине. Қазір мен 39 жастамын, қызым 16 жаста. Қызым өте әдемі, ақылды, тәрбиелі қыз болып өсті. Астана қаласында тұрамыз. Келесі жылы қызым Құдай қаласа мектебін бітіреді. Жолдасым тоқалы екеуінің 2 ұлы, 1 қыздары бар. Қызым бауырларымен жақсы араласады, бірақ жолдасымның тоқалы қызымды ұнатпайды. Кейде әдейі анау әйел жолдасымен қызымның арасына от салады. Қызымды әкесіне жаман атты қылып көрсеткісі келеді. Қызым әкесімен ұрысқан күндер жылап келеді. Анау әйелге қатты жыным келеді. Анау жасаған жақсылықты түк түсінбейді. Жолдасым негізі менімен тұрам деген, бірақ менің балам әкесінен бөлек тұрса да, сол әйелдің балалары әкесімен тұрсын дедім. Жолдасымды сол әйелмен тұруға көндірдім. Ол әйел ешбір жақсылықты түсінбейді. Ол әйелде біреудің обалына қалып бақытты бола қоймас. Жолдасыма ол әйелге сенбе десем де болар емес. Ол өзгерген дейді, өзгерген ештемесін көрмедім. Байғұс қызым сол әйелдің кесірінен негізсіз, әкесіз ұрыс естиді. Араларынан күннен күнге алыстап барады. Бұрынғы әкесімен қызы сияқты емес. Оқу жылы басталды. Қызым әкесімен ұрсып қалғанына қатты күйзеліп жүр. Әрі мектеп бітіреді. Осының бәрі сабағына кері әсер ете ме деп қорқам. Әкесі екеуінің қалай татуластырсам екен. Өмір-ай, мен тек сіздермен ішіме сыймай жүрген сырымды бөліскім келді. Қызымның жабырқаулы жүзін көріп жүрегім ауырып жүр.